Елімізде вирусты респираторлық инфекция мен ауыратындар қатар азайды. Мамандар өткен жылмен салыстырғанда көрсеткіш биыл 20%-ға дейін кемігенін айтып отыр. Жұқпалы аурудың қозатын уақытында, яғни қазаннан сәуір айына дейін емханаға шипа іздеп 500 мыңға жуық науқас келген. Атап өтерлігі оның басым бөлігі балалар. 2 жасарлық Ахметжанның өкпесі қабынған. Анасы алғашқы күндері бүлдіршінді өзі емдемек болып ауруын асқындырып алса керек. Дома заболел, простыл. Баламның ыстығы көтеріліп, бірнеше күн қатарынан түспей қойды. Аяқ астынан тынысы тарылып, демала алмай қиналды. Дереу ауруханаға келіп едік. Өкпесі қабынған деп жатқызып тастады. Біз өткен жылы пневмониямен ауырған болатынбыз. Биыл ел бойынша жедел вирусты респираторлы инфекцияны 460 мың адам жұқтырған. Оның 2 мыңнан астамында тұмау вирус анықталып отыр. Бір ғана Елорда емханаларына шипа іздеп 60 мыңға жуық науқас келіпті. Екеуінің сырқаты асқынып, көз жұмған. Мамандар аурудың өзі емес, оның салдары қауіпті екенін ескертеді. Адамдағы созылмалы аурулардың барын ол асқындырады. Сол себептен біз оны қауіпті дейміз. Егер вакцинация алса, онда жаңа асқынудан сақталынады адам. Тымау вирусмен жұғып, еще адамда жаңа созылмалы аурулар болса, ол 1-2 күнде асқынып кетіп, даже өлім жітімімен аяқталуы мүмкін. Жалпы ел аумағында эпидемиологиялық ахуал тұрақты. Оған себеп, тымауға қарсы екпе алғандар саны анағұрлым көбеген. Мәселен, өткен жыл отандастарымыздың 10%-на екпе егілсе, биыл сақтықта қорлық жоқ екенін түсінгендер қатары 12%-ға жеткен. Мамандар бұл жақсы динамика екендігін айтып отыр. Өткен жылдың осы кезеңмен салыстырғанда республика бойынша сырқаттану деңгейі 17%-ға төмендегені байқалады. Аурудың сырқаттанғандардың көбісі, бұлар 14 жасқа дейінгі балалар құрайды. Ол жалпы ауырғандардың 66%-ын құрайды. Тұмау асқынуынан 2 адам қайтыс болған, бұл ересектер арасында тіркелген. Биыл еліміз бойынша екпе жұмыстарын жүргізу үшін 1,5 миллиард теңге бөлінген. Оған 2 миллионнан астам адамды тұмау ауырынан сақтап қалуға болады екен. Бұл қазақстандықтардың 12%-ын ғана құрайды. Әсел Башыбек, Ермек Кеншімбек, Хабар 24, Астанадан.